баяғыда артына алашаң ерткен ұлы бәйгелерде бас жүлдені бермейтін бір тұлпар батпаққа батып жатыр екен. Жанына дүйім халық жиналыпты, шу шулепті, сауырға ұрыпты, бастан сүйрейді, дәрмен жоқ. Керісінше қайран тұлпар суырма батпаққа одан әрнен бата түсіп, сәске болады, қызыл бояуын ертіп іңір жақындайды. Ел дағдарып, ақылман бір қарияға ақыл сұрап ат шаптырыпты. Сонда жеделдетіп жеткен ақсақал: «Ей халқым, тұлпарды қамшылап сендерге не болған? Ол оған намыс емес пе? Қайта одан сайын батпаққа бата түседі. Мұны құтқарудың жалғыз-ақ жолы қалды. Қазір үйір-үйір жылқыны қиқу сап жанынан қуып өтіңдер. Тұлпар деген әруақты ғой, сонда ғана өзін өзі шығарар» деп ақыл айтқан екен. Өңшең қылқұйрықты қасынан даланы дүбірге бөліп шапқанда, әлгі тұлпар шыңғырып кісінеп қап, басын ғана қылтитып қойған батпақтан атып шығыпты. Кейде замананың батпағына батып қалатын даламның арсылдарай, бір-біріңді қашанда қиқусап, осылай демеп жүрсеңдерші.